Армыстар, құрметті көрермендер, эфирде Шарайна жаңалықтары және студияда мен Айым Данияр қызы. Биылғы жылдың болжамы бойынша көктем мезгілінің жылдағыдан ерте келуі күтілуде. Сол себепті де арықтарды тазарту жұмыстары мерзімнен ерте басталып кетті. Бүгін таңда қала басшысы Бақытжан Баяхметов шығыс кентіндегі арықтарды қамыс пен қоқыстан тазарту жұмыстарын жеке тексеріп қайтты. Шығыс кентінің Аючинка мен Луговая көшелерінің қиылысында арықтарды тазарту жұмыстары жүргізілуде. Бүгінде көктемде су ағып кететін арық құбырларын қамыс пен қоқыс қоршап тастаған. Осы маңда тұратын қала тұрғынының сөзінше, бұл мәселеден бөлек адамдардың өздері арықтарға қоқыстарын тастап, проблеманы одан әрі ушықтыратын көрінеді. Осы себепті де көктемде арықтардан судың кетуі баяулайды. Бақытжан Кәкенға жылы жауапты мамандарға арнайы техниканы қосып, қоқыстарды полигонға шығаруды тапсырды. Барлығымыз қоқыс шығару үшін ақша төлейміз. Барлық жұмыс жүреді. Бірақ сол жақ бөлікте тұратын тұрғындар қоқыстарын арнайы орынға апармайды. Барлығы арыққа келіп тастап кетеді. Осы жылға арналған жоспарға сәйкес Зеленстрой Семей жауапкершілігі шектеулі серіктестігі қала бойынша 52 шақырым арықтарды тазалау жұмыстарын жүргізеді. Арықтарды тазарту жұмыстары 10 күнге жоспарланған. Зеленстрой Семей жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің бас директорының орынбасары Мұратхан Сәкенов қала тұрғындары мен қонақтарынан тазалық сақтауларын өтінді. Қамыс, мусор, талдар өсіп өткен. Сон жолдарын суға бөгет болады, мысалы, мына жерде өзің аумағын көріп тұрсыздар, аумағы үлкен. Және де қамыстар, және талдар, қурақпаған талдар солар келеді, мына жолды, судың жолын бөгейді. Соның кезде судың жолын бөгерсе, су көтеріліп, мына тұрған үйлерді басу қаупі бар, сондықтан мына жерді тазалап қойып отыр. Бұл көктемде күнделікті қадағалауда болады. Қала тұрғындарына қоқыстарыңызды осы арықтарға, осындай жолдарға әкеп көп тастайды, соны тастамауларын сұраймыз. Шахар башысының сөзінше, бұл оның шығыс кентіне келген соңғы жұмыс сапары емес. Алдағы уақытта ол жергілікті жерді бақылау мен тұрғындарға қоқысты уақытылы шығарудың маңыздылығын түсіндіру үшін учаскілік инспекторларды рейдтік жұмыстарға жұмылдыруға уәде берді. Ақбота Биахмет, Ілияс Сәбитұлы, Сұңқар Толымхан, ТВК Алты телеарнасы. Жылдың 29 желтоқсанында Қазақстан Республикасының кейбір заңнамалық актілеріне көрнекі ақпарат және діни қызмет мәселелері бойынша өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы Қазақстан Республикасының заңы мен бірнеше заңнамалық актілердің тіл саясатына қатысты тармақтарына өзгерістер мен толықтырулар енгізілді. Осыған байланысты мәдениет және тілдерді дамыту бөлімі ақпараттық семинар өткізді. Толығырақ әріптесім баяндауында. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Кемелұлы Тоқаев 2021 жылы 29 желтоқсанда бірнеше заңнамалық актілердің тіл саясатына қатысты тармақтарына өзгерістер мен толықтырулар енгізу туралы құжатқа қол қойды. Атап айтқанда, Қазақстан Республикасының үш түрлі заңына 10-ға жуық өзгерту енгізілген. Оның барлығы дерлік мемлекеттік тілге қатысты. Мысалы, енді мемлекеттік емес ұйымдар бланкілерінде мемлекеттік тілден басқа тілді кәсіпорын басшысы қажет болған жағдайда ғана өз қалауынша қолданалады. Егер екі тілді қатар қолданса, жарнамалық баннерлердің сол жақ жоғарғы бұрышында қазақ тілінде, ал оң жақ төменгі бөлігінде қалаған тілінде ақпарат жазылады. Мемлекеттік органдардың мөрлері мен мөр таңбаларының мәтінінде олардың атаулары мемлекеттік тілде жазылады. Хабарландырулар, жарнамалар, баға көрсеткіштері мен ас мәзірлерін тек мемлекеттік тілде жазу ғана міндеттеледі. Бұл заңдарды енгізудегі басты мақсат қазақ тілінің мемлекеттік тіл ретінде көп таралуы. Егер біз осы жаңа өзгеріс енгізгенге дейін кез келген көрнекі ақпараты Қазақстан Республикасының тілдер туралы заңының 21-ші бабына сәйкес екі тілде жазылатын болса, қазіргі жаңа талаптарға сәйкес ол мемлекеттік тілде міндетті түрде жазылу керек. Содан кейін жаңағы жекеменшік нысанның иесінің, жекеменшіктің иесінің қалауына қарай басқа тілде жазуына болады. Деректемелер мен көрнекті ақпаратты орналастыру жөніндегі талаптарды бұзу
ескерту жасауға әкеп соғады. Аталған заң бұзушылық әкімшілік жаза қолданылғаннан кейін бір жыл ішінде қайталанып жасалған болса, лауазымды адамдарға шағын кәсіп субъектілеріне немесе коммерциялық емес ұйымдарға 5, орта кәсіпкерлік субъектілеріне 10, ірі кәсіпкерлік субъектілеріне 25 айлық есептік көрсеткіш мөлшерінде айыппұл салуға әкеп соғады. Семей қаласының мәдениет және тілдерді дамыту бөлімі басшысының сөзінше, нысандарды аралау жұмыстары күнделікті жүргізіледі. Ең бірінші біздің тарапымыздан тексеру жұмыстары жүргізіледі, түсіндіру жұмыстары жүргізіледі. Егер қате болған жағдайда ол күнделікті жұмыс, ол қазір жүргізіліп жатқан жарнама қате ілініп тұрған, жаңағы көрнекі ақпарат, атаулары, дүкендердің атаулары, жекеменшік нысандардың атаулары, аудармалары қате болған жағдайда хабарландырулар, біз бар бұл кісілермен түсіндірме жұмысын жүргіземіз, дұрыс нұсқасын жазып береміз ол кісіге, содан уақыт береміз. Ол келесі тексеруге келгенге дейін ол кісі түзетпеген жағдай болса, онда біз тиісінше кәсіпкерлік жаңағы атамекен палатасына шығамыз, қаламыздан прокуратураға шығамыз, ал мүлдем қарсылық білдірген жағдайда, мүлдем түзетуден бас тартқан жағдайда азаматтық кодексқа байланысты жаңағы айыппұл салынады. Осыған дейін тіл қорғандары еріктілер тобы 300 нысанды аралап, 747 заң бұзушылықты анықтаған. Қазіргі таңда 347 жарнамаға түзету жұмыстары енгізіліп жатыр. Ақбота Биахмет, Дәулет Айтказинов, Сұңқар Толымған, ТВ6 телеарнасы. Семейде азық-түлік дүкендерін бағаны тұрақтандыру бойынша тексеру белсенді жүргізілуде. Семей адалдық алаңы жобалық кеңесінің жетекшісі Дариға Даирова бірнеше күн бойы қаламыздың дүкендерін тексеріп келеді. Сауда қызметін реттеу туралы Қазақстан Республикасының 544-ші заңына сәйкес кәсіпкерлер 15%-ға дейін ғана үстемақы жасауға құқылы. Бірақ дүкен иелерінің көбі дерлік ақша табу мақсатында қолданыстағы заңға назар аудармайды. Айта кетейік, әлеуметтік желілердегі Семей адалдық алаңы жобалық кеңсесінің ресми парақшаларына күн сайын бағаның тұрақсыздығы туралы шағымдар түседі. Азық-түлік дүкеніне біздің парақшамызға осы төре азық-түлік дүкенінде бағаның көтерілген туралы шағым түскен болатын. Соған байланысты бүгін біз өзіміздің жұмыс тобымызбен келіп осы бағаларды қандай бағаға көтерілген туралы қарадық. Және өздеріңізде көрдіңіздер ғой, бағаның бізге түскен, бізге айтылған шағымның ол арықталған жоқ шағым бойынша, өйткені бағалардың барлығы 15%-дан артық көтерілмеген. Соңғы бірнеше күнде рейттік топ қаланың 30-ға жуық дүкеніне барды. Олардың екеуінде нормадан жоғары баға белгілеу жағдайлары тіркелді. Азық-түлік дүкендері иелерінің айтуынша, бұл мәжбүрлі шаралар, өйткені олар жетілімсіз мен қарапайым коммуналдық қызметтерге ақы төлеуі керек. Ақбота Биахмет, Ілияс Сәбитұлы, Сұңқар Толымхан, ТВ6 телеарнасы. Соңғы жылдары Қазақстанда Беларусь аяқ киімінің жәрменкесі белсенді жұмыс істеуде. Бұған дейін Семейдегі жәрменке өткен жылдың 1990 айында болған еді. Енді олар тағы бір мәрте төмен бағамен және жоғары сапамен семейліктерді қуантуда. Ұйымдастырушылар сапалы аяқ киімді төмен бағамен сатып алуға ниет білдірушілерді шақырады. Жоғары сапа, қолжетімді бағалар және әр клиентке деген достық қарым-қатынас, бұл көптеген жылдар бойы нарықта жетекші орынға ие Беларусь аяқ киімін өндірушілердің басты қағидасы. Бұл беларусьтық аяқ киім жәрменкесінің Семейге екінші сапары. Бұған дейін 1990 айында семейліктер ыңғайлы, жылы және әсем үлгілердегі қыстық аяқ киімдер сатып алса, енді жәрменке қала тұрғындарын көктемгі топтамамен қуантуда. Сондай-ақ жәрменке Нұр-Сұлтан, Алматы, Ақтөбе, Орал және Өскемен қалаларында өтті. Ярмарка белорусской обуви. Беларусь аяқ киім жәрменкесі адамдар сапасы мен қолжетімді бағалар үшін бізге көп келеді. Әдетте барлық аурулар аяқтан пайда болып жатады. Сондықтан жоғары сапалы аяқ киім сатып алу керек. Бізде шынайы былғары және қой терісі бар аяқ киімдер. Сондай-ақ аяқ киімнің ортопедиялық негізі және сырғанауға қарсы табаны бар. Біздің бағалар барлығына қол жетімді. Әйелдерге арналған аяқ киім 8000-нан жоғары болса, ерлерге арналған аяқ киім 14500-ден жоғары. Сонымен қатар,
Бізде проблемалы аяқтарға арналған аяқ киімдер де бар. Шығыңғы сүйектері бар, жоғары көтеру немесе кең төменгі аяғы бар жандарға да арналған. И натуральный овчинный мех. Семей тұрғындары жәрменкеге қуанышты екендерін білдірді. Өйткені тиімді бағамен жақсы аяқ киім табу күн сайын қиындай түсуде. Бағаның өсу аясында белорусиялық аяқ киім қала тұрғындарына ұнады. Сатып алушылардың негізгі контингенті бұл ыңғайлы ғана емес. Сонымен қатар табиғи негізі бар жылы аяқ киімді қажет ететін адамдар. Әйелдер аяқ киімінің өлшемі 35-тен 42-ге дейін болса, ал ерлер аяқ киімі 40 пен 49 өлшемінен басталады. Бүгін мен мына ярмаркаға келіп тұрмын. Аяқ киімдерінің бәрін сапалы, Беларусь өнімінен шыққан аяқ киімдер. Қол жетімді баға. Мен өзім ризамын. Кеше осы жәрменке жөнінде естіп келіп, Дастан кинотеатрына келдім. Беларусь өнімдерінен шыққан аяқ киімдер өте сапалы, жақсы. Келіңіздер, өкінбейсіздер. Жәрменке 2 ақпанда басталып, 13 ақпанға дейін жалғасады. Олар күндізгі сағат 10-нан кешкі 7-ге дейін үзілісі және демалыссыз жұмыс істейді. Сондай-ақ 2 тауар сатып алсаңыз 5% жеңілдікке қарастырылған. Жәрменке Мәңгілік ел 2 Дастан кинотеатрының 2 қабатында орналасқан. Сапалы аяқ киімді тиімді бағада алып үлгеріңіздер. Айым Даниярқызы, Нұрлан Оразалин, Сұңқар Толымхан, ТВК 6 телеарнасы. Бүгінде ұстаз Тұрсынай Әшірбайқызының өнегелі істері өз жалғасын табуда. Сонда игілікті шаралардың бірі Төлеубай Аманов атындағы номер 16 жалпы орта білім беретін мектебінде 2-ші республикалық мәнерлеп оқу байқауының қорытынды кеші өтті. Оған әдебиет пен өнердің киесін, поэзияның құдіретін, сөздің қадірін білген оқушылар қатысқан болатын. Шараның негізгі мақсаты халықтың жүрегінен орын алған ұлы ұстаз Тұрсынай Әшірбайқызының тарихтағы бағаға жетпес орнын ұлықтау болып табылады. Мәнерлеп оқу сайысы. Сейсенбина Тұрсынай өз кезегінде сүйіп оқыған Төлеген Айбергенов, Мұқағали Мақатаев, Фариза Оңғарсынова өлеңдерін дауыстап оқу бойынша онлайн форматта өткізілген. Індет салдарына байланысты қатысушыларға алдын ала өздері таңдап алған мектеп бағдарламасына енбейтін поэзиялық шығармадан бір үзіндіні қазақ тілінде оқып, видеоматериал жіберу тапсырылған. Бүгін қорытынды күні сайыс республикалық деңгейде өтіп отыр. Тұрсынай Әшірбайқызы Сейсенбина Семей қаласындағы Төлеубай Аманов атындағы 16 мектепте ұзақ жылдар қазақ тілі мен әдебиет пәнінің мұғалімі қызметін атқарды. Ұстаз болу әркімнің қолынан келе бермейтін іс. Өз пәнін жетік білетін, балаларды өте жақсы көретін, мемлекетін, ұлтын жақсы көретін, ұлт жанды тұлға Тұрсынай Әшірбайқызы болады. Сайыстың басты талаптары оқу шеберлігі, тіл тазалығы, сахна мәдениеті. Талпыныс білдірген оқушылардың легі орта буын болды. Мен Тұрсынай Әшірбайқызының сіңлісімін. Міне осы үлкен іс-шараны ұйымдастыруға бастама болған Аманов атындағы 16-ші орта мектептің басшылығына, ұжымына, қазақ тілі пән бірлестігіне үлкен алғысымды білдіремін. Бұл іс әр қашанда жақсылыққа еңбектері жана берсін дегім келеді. Шығармашылық табыс тілеймін мектеп ұжымына. Тұрсынай Әшірбайқызы кезінде осы мектептің қабырғасында еңбек еткен, талай шәкіртті, өнерлі шәкіртті, ұлағатты шәкіртті ұшырған, ұстаз болған, сол кісінің құрметіне ұйымдастырылған іс, осы шара тек оңынан болсын, ұзағынан сүйіндірсін дегенге келеді, іске сәттілік дегім келеді. Аталмыш білім ордасында 2019 жылы әріптестерінің қолдауымен Тұрсынай Әшірбайқызының атындағы кабинет ашылса, 2020 жылдан бастап мәнерлеп оқу сайысы бастау алды. Ал 2022 жылы 11 ақпан бұл сайыс кеңейіп республикалық деңгейде өткізілді. Жеңімпаздар дипломдармен марапатталып, бағалы сыйлықтармен қоса ақшалай сыйлықтарға ие болды. Гүлімжан Кен, Нұрлан Оразалин, Сұңқар Толымхан, ТВК 6 телеарнасы. Осымен бүгін редакциямызға келіп түскен жаңалықтар легі соңына жетті. Келесі кездескенше аман сау болыңыздар.